Шымкентте кезекті жол апаты тіркеліп, көлік терең шұңқырға құлап кетті. Бұл оқиға түнгі сағат 11 жарымдар шамасында Ленгерге баратын тасжолының бойында болған. Қаратөбе тасжолының бойында Фиркан сауда орталығына жақын жерде Лада көлігі қазылған шұңқырға құлап кетті. Абырой болғанда жүргізуші аман, ол көлікте жалғыз болған екен. Рөлді басқарып отырған азамат жолдың қазылғанын байқамай қалдым, себебі ешқандай белгі жоқ деп отыр. Жаңбыр құйып тұрған. Қандай машина сізге? Лада Гранта, нөмір қай бағытта келдіңіз? 227. Қаратөбе тасжол жағымен. Қаратөбе тасжол жағымен келдім мен. Мерге знак қойылмаған, ешқандай знак көрінбейді. Қасып тастаған жолдың бәрін вообще көрінбейді. Ешқандай знак қоймаған, ленталарын аяқта жатыр. Сөйтіп ана үйіндіге барып соғыстың ғой топыраққа. Үйіндіге барып соғыстым, сөйерге барып. Сөйтіп машина шұңқырға түсіп кетті. Машинада кімдер болды? Машинада өзім болдым, жалғыз өзім. Ешқандай жарақат жоқ қой? Жарақатым жоқ. Бұл азаматтың айтуынша, алдынан шыққан көліктің алыстан жаққан шамы көзін шағылыстырған. Оның үстіне сол түні қатты жаңбыр жауып тұрғандықтан дөңгелегім тайып кетті дейді. Жұмысшылардың бұл шұңқырды бір түнде қазып кеткенін осы маңда тұратын азаматша да айтып отыр. Бүгін ғана қазып тастады мына жерді, мысалы шындап келгенше бүгін ғана қазып. Мен бүгін азында шыққан кезде кешеден бері қазып жатыр мына жерді. Знак ешқандай қоймаған. Ақында жүру керек. Знак қойып қойса екен, не положено проезжать деп. Сонда түсінемін. Көрмеген осы жермен жүрген. Қалай оны мен түсінбеймін вообще. Абырой болғанда бұл оқиғадан адамдар зардап шеккен жоқ. Дегенмен көлікке едәуір материалдық шығын келген. Лада көлігі кісі бойындай шұңқырға тік қадалып тұр. Оқиға орнына шақырту бойынша полиция қызметкерлері келді. Енді бұл оқиғаға кімнің кінәлі екенін құқық қорғаушылар анықтайтын болады. Таяуда түнде кезекшілікте жүрген жол патрульдік полициясының қызметкерлері Тұрар Рысқұлов даңғылының бойында Toyota автокөлігін тоқтатады. Құжаттар тексеру барысында бұл көлік жүргізушісінің осы көлікке қатысты сақтандырылмағаны белгілі болды, яғни сақтандыру полисі жоқ. Ал автокөліктің техникалық құжаты мен жүргізушінің куәлігі бар. Дегенмен полиция қызметкерлері сақтандыру полисінсіз көлікті басқаруға болмайды деп отыр. Олардың сұрағына жас жігіт бірден жауап бере алған жоқ. Сақтандыру полисіңіз данышыңыз, сақтандыру полисіңіз. Автокөлікке егесі келе басында? Сіз не сіз қалайда жүрсіз ғой? Сіз қалайда жүрсіз ғой, дұрыс па? Сіз неге сіз неге автокөлік басқарасыз айтыңызшы? Енді сіздің атыңызда емес қой. Сіздің атыңызда емес, сақтандыру полисіңіз қайда? Шақырдыңыз ғой, келе автокөлік басқаруға берілген сақтандыру полисіңіз қайда? Аздаған уақыттан кейін оқиға орнына көліктің иесі де келді. Бұл азаматтың айтуынша, жүргізушіге көлік басқаруға сенім хатты қолдан жазып берген, бірақ оны полицейлерге бірден тауып бере алмады. Енді инспекторлар бұл автокөлікті ақылы айып тұрағына жеткіземіз деп отыр. Сыбайлас жемқорлық әрекетіне полицияның қатарында да жол жоқ. Таяуда облыстық ішкі істер департаментінде өткен үлкен жиында осы мәселе көтерілді. Бұл басқосуға Сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл бюросының облыстық департаментінің басшысы Мұрат Ахметов және ішкі істер департаментінің басшысы Асқар Оспанов, бұған қоса жергілікті полицияның басшылары мен жеке құрам қатысты. Жиналғандар тамырын кеңге жайған сыбайлас жемқорлықпен күрескеннен гөрі оның алдын алған дұрыс дейді. Дегенмен орын алған қылмысты әшкерелеуде полицейлердің алар орны да бар. Нақты айтқанда облыстың бас полиция қызметкері биылғы көрсеткіш былтырғымен салыстырғанда екі есе өскенін алға тартты. Жалпы 1.90 көрсеткіші жекрам жаман емес. Жаңа Мұрат Жамбылов айтып кеткенде не лучше профилактика не отвратимость наказания деп. Қазір таңда осы шұғыл тергеу топтың арқасында 3517 қылмыстық сотқа жолданып отыр. Былтырғы жылға қарағанда 1145 қылмысқа немесе 50%-ға артық былтырғы жылға салыстырған кезінде қылмыс ашылып айып тағылып сотқа жолданып отыр. Жиында сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл департаментінің мамандары полицейлерге де өз арасында сыбайластықпен күресуді тапсырды. Құр сөз болмаушы үшін департамент қызметкерлері полицейлерге арнайы видео материалды көрсеткен. Бұл жиынның жеке ішкі істер органдарының қызметкерлеріне олардың күнделікті жұмыс барысында сыбайлас жемқорлыққа бармауға өте үлкен әсері тиді деп санаймыз. Себебі жиынның
соңында жалпы сыбайлас жемқорлыққа қарсы күрес департаментінің қызметкерлерінің жүргізген видеороликтерде көрсетілді. Жиын соңында ішкі істер департаментінің басшылығы тәртіп сақшыларына сәттілік тілеп, жеке құрам арасында ешбір заң бұзушылықтың орын алмайтынына сенім білдірді.